Barmıstar, kadirmende teledar kormendere, birinci studiya bağdarlamasının azalarınızı asınamız. Dünyazılık Jürek Federasyası mälimetleri boyunca, eğer salavatı ömürtinin salkın ustanın temek şegu, tamaktan, jene dene kıymıl bensinilgü bakılanatın bolsa, infarkt ve insulttan bolatın mezgilsiz ölümünün 80%'nin aldın alıqa boladı ekan. Jürek kan tamırlar auru әлемде en köp tarağın dertlerin biri. Қазақстан дәрігерлер мәлімет бойынша қауіпті дерттердің тізімін бастап тұрғандардың бірі болып отыр. Сондықтан бүгін студиямыздың осы орайда студиямыздың қонағы Павлодар облысы кардиологиялық орталықтың кардиохирургы Изгуддинов Думан Иржанов студияға шақырдық. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы енді бірінші сауалым Павлодар облысы кардиологиялық орталығының құрылу тарихы, құрылымы туралы айтып берсеңіз, әңгімені достамыз сізді. Негізі осы кардиологиялық орталық биыл 10 жылдығын атап өтті. Ол 2013 жылы қаңтар айынан бастап жұмысын атқарады. Ау басында осы Усолкада негізі жағажайдағы екінші кардиологиялық клиниканың базасында болған. Одан кейін жаңадан центр болып құрылып, осы Усолкада қазір Ткачева 14-3 мекенжай бойынша орналасқан үлкен кардиологиялық орталық. Осы орталық осы 10 жыл бойында халыққа қызмет атқарып жатырмыз. Жалпы енді мекемедегі атқарылып жатқан нақты жұмыстарға толықтыра кетсеңіз, халықтық денсаулық нығайту мақсатындағы жоспарларыңыз және соңғы жаңалықтармен бөліссеңіз. Негізі бізде кардиологиялық орталықта кардиохирургиялық, кардиологиялық, интервенциялық және де аритмологиялық науқастарға көмек көрсетіледі. 24 сағат аптасына 7 күн. Толық бүкіл экстралық жедел және шұғыл жағдайлардың бәріне көмек жасалады. 205 төсек орындық клиникамыз, оның ішінде 82-сі кардиологиялық, 85-сі кардиохирургиялық және де 16 бөлімі бар. Содан кейін осы таяуда инсульттік орталық ашылды. Негізі жоспарда тағы да қан тамыр бөлімі және де балалар кардиохирургиясын ашсақ деп отырмыз. Думан Ержан, сіз жалпы осы салада қашаннан бері жұмыс істеп жатырсыз? Көп болды ма? Негізі 2018-ден бастап кардиохирург маманы ретінде жұмыс атқарамын. Сол уақыттан бастап осы кардиологиялық орталықта кардиохирург. Жалпы өзіңіздің тәжірибеңізде кішкене сізді де көрермендеріміз біле жүрсін. Қандай қиын операцияларды жаңағы ота жасадыңыз және де сізге мысалға осы оталардың ішіндегі есте қаларлық деп айтайықшы, қиыны да ауыры да бар ғой. Қандай соны? Негізі біздің кардиологиялық орталықта жүрек қантамыр жүйесінің оталарының ішінде 7 деңгей болады. Сол 7 деңгейдің, ол 7-ші деңгей деген ол жүрек трансплантациясы, ол республикалық орталықта жасалады. Ал қалған 6 деңгейі осы біздің облыстық деңгейде жасалынады. Оның ішінде жүрекке ишемиялық ауруларында жасалатын коронарлық ұштастыру операциясы бар. Және де жүрек қақпақшаларын қалпына келтіру, қолқа тамыр дейді ғой, аорта. Аортаның мысалы үшін жоғарылаған бөлімі, доға бөліміне операциялар, аортаның негізіне операциялар. Ол өте Қазақстан бойынша көп жерде жасалмайтын оталар болады. Және де замороженный хоботслана дейді ғой, ол Қазақстанда бірінші рет жасалған оталар да болды. Ол бізде Әлжан Бауыржановтың орындауымен жасалды. Бізде ол былтырғы жылы айта кететін жағдай ол көп балалы әке деп айтса болады, 6 баласы бар, жас кісі, оның мысалы үшін қолқан жоғарылаған бөлімінде жыртылды және де расслоение дейді ғой, сол бойынша бізге семейден санавиациямен келіп түскен болатын, сол кісіге ота жасалып, ол кісі енді ондай оталар мысалы үшін адамға өте қиын, күрделі оталардың бірі болып табылады және де бұл ота жасалмаса науқаста тірі қалу шансы өте төмен. Жалпы қазіргі таңда мысалы ота жасаудың несінде және өзіңіз айтып көрсеңіз 6 түр бар. Бұлар мысалы жаңағы ишемиялық дедіңіз, не дедіңіз? Жалпы ашық, жабық түрде де операция жасап жатыр ғой, да? Бұл техниканың негізі интервенциялық араласулар болады және аритмологиялық араласулар болады. Содан кейін ашық оталар болады. Біздің кардиологиялық орталықта осының бәрі жасалады. Интервенциялық араласулар деген сол коронарлық ангиография, ангиография және стенттау операциялар, одан кейін стенд графт дейді операциялар. Олар бізде күн жылына 2000-ға жуық операция жасалады. Соның енді ашық оталардан жылына 600-ге жуық ота жасалады. Олар осы барлық коронарлық шунттау операциялар, одан кейін осы клапандық доғаға жасалатын операциялар бәрі осының ішіне кіреді. Орталықта жұмыс істейтін дәрігерлердің кәсіби біліктілігі жайлы білгіміз келеді.
Кәсіби біліктіліктері бізде бір PhD дәрігер бар, және де бірнеше кандидат бар. Негізі жоғары санатты дәрігерлер, барлығы шетелден, мысалы үшін Литвадан, Латвиядан, Түркиядан, басқа да Израильден біліктіліктерін артылған, және Қазақстанда өзіміздің орталықтарда бірнеше біліктіліктерін артылған мамандар. Барлық та өз істерінің білікті шеберлері деп білемін. Жалпы бұл жерде жаңа сіздер өздерің отыр жасағанда жаңа кәсіби біліктілігін арттыру үшін шетелден біліп келген білімдерін осы Қазақстан бойынша Павлодар жаңағы кардиологиялық орталық нешінші деңгейде қанша орында тұр деп айтамын? Мысалға Астана, Алматы жарайды, ол өз алдына бір бөлік. Қазір ол мысалы үшін жасалған ол бір ғана фактор емес, ол бірнеше фактордан құралады. Ол жасалған отаның саны, мысалы үшін сол оталардан болған асқынулар және ол оталардың мысалы үшін күрделілігі соның бәрін есептеп келген кезде Қазақстан бойынша біздің кардиологиялық орталық үшінші орында тұр деп айтамын. Негізі бізде ол біліктілікті арттыру мастер класс дейді ғой, мастер класстар жиі өтіп тұрады. Ол шетелдік біздің әріптестеріміздің қатысуымен біздің мысалы үшін өзіміздің жергілікті кадрлардың біліктілігін арттыру. Енді осы бізде биыл айтып отырмын ғой, 10 жылдық болды деп. Осы 10 жылдыққа орай бізде үлкен мастер-класс болды. Үлкен мастер-класс болған кезде ол жерде 2 күнге созылған, 40-тан жуық доклад оқылды. Онда кардиологиялық, кардиохирургиялық, интервенциялық, аритмологиялық және де медбикелік іс бойынша докладтар оқылды. Бірінші күн бізде мысалы үшін жаңағы біліктілікті арттыру мастер-класстар болды. Онда бізде жүрекке күрделі оталар жасалынды. Осы шетелден келген Сербиядан мамандар келді, Ұлыбританиядан мамандар, Әзербайжаннан мамандар, шетелдес Ресей мемлекетінен мамандар келді. Солардың қатысымен үлкен мастер класс болды бізде. Жалпы жаңағы ота жасау барысында да сіздер мастер классы өз алдына бір бөлек, олар келіп мысалы сіздерге үйретіп білдіріп кетеді. Қазақстанда мысалы техника дамыған заманда бейне арқылы да сіздер ота жасайсыздар ма? Мысалға алыс жақын шетелде мүмкіндік болмай жатса, немесе сіздің өзіңіздің тәжірибеңізде мысалы бұрын соңды осындай операция және ота жасау болмаған екен, немесе астаналық әріптестеріңізбен, алматылық әріптестеріңізбен, алыс жақын шетелдермен? Бізде негізі жаңағы бейне ассистенцияланған оталар дейді ғой, ондай оталар жасалынады. Бізде өткенде сол мастер-класстың аясында осындай бір ота жасалған болатын. Мастер-классқа дейін 10-ға жуық ота жасалған ондай. Ол көбінесе метальдық қақпақшасын қалпына келтіру және аортокоронарлы ұштастыру кезінде осы бейне жазба видео ассистированный дейді ғой, мини доступпен видео ассистированный оталар жасалынады. Ол келешекте адамның оңалтуына өте үлкен септігін тигізеді, өйткені онда кеуде қуысы ашылмайды, тек қана мысалы үшін несін төс сүйегі жағына кеуде қуысын шетінен ашу арқылы жасалынатын ота науқастарға өте. Павлодар облысының ең көлемді жүрек ауруына қатысты көрсеткіштері қандай, және жүрек ауруларына шалдыққан адамдардың санының артуына не себеп? Ол негізі мысалы үшін бірнеше жаңағыдай айттым ғой, бірнеше фактор болады. Қазіргі таңда мысалы үшін былтырғы жылдың 1.90-мен салыстырған кезде где-то 3%-ға дейін өсіп отыр ол көрсеткіште. Яғни былтырғы жылмен салыстырғанда. Былтырғы жылмен салыстырған. Мысалы үшін былтыр осы 1.90-да 2270 адам болса, қазір былтырғы кезде 2210 адам болған. Бұл негізі нақты деректер. Ол қазір мысалы үшін БСК дейді ғой. Осы БСК бойынша бізде бірнеше не болады, критерийлер болады. Солар бойынша жергілікті поликлиникаларда ПМСП дейді ғой. ПМСП-да мысалы үшін жалпы терапевт дәрігер, кардиолог дәрігерлердің жұмысына байланысты ол. Мысалы үшін бұрынғы кездегі мысалы үшін диагностикалық шаралар қазіргі заман дамуына байланысты өзіңіз білесіз. Ультрадыбыстық зерттеулер, кардиограф аппараттары күннен күнге дамып келе жатыр. Және де мысалы үшін қазір көп көңіл бөліп жатыр осы біріншілік жүйеге, поликлиникалық жүйеге. Сол салада мысалы үшін адамдар медицина жеткілікті болып келе жатыр. Сол үшін сол қаралатын адамдардың қаралуға мүмкіншілігі артуына байланысты деп ойлаймын тағы да бір жағынан. Және де дәрігерлердің қатысуына байланысты. Жалпы жаңа өзіміздің хабарымыздың барысында да айтып кеттік, мынау жаңағы инфаркт, инсультпен қазіргі таңда мысалы осы ауруларға шалдыққандардың жас мөлшері азайып кеткен жоқ па? Мысалы бұрын ертеде мысалы еститін едік, үлкен ақсақалдар, үлкен егде тартқан адамдар, қазіргі жастарымыз да осындай. Осыған себеп не деп ойлайсыз?
Енді айта кететін жағдай, ол қазір күнінгінге бұл лауылардың дені де жасап келе жатыр. Өйткені қазір бұрынғыда экологиялық таза тағамдар дейді ғой, ол мөлшерде мысал үшін өзгеріп келе жатыр. Энергетикалық сусындар қазір көбейіп келе жатыр. Жұмыс көбінесе офиста, гиподинамия, мысал үшін қозғалыс аздығынан, мысал үшін тамақтанудың бұзылуынан, диета сақтамағаннан, энергетикалық сусындардан, жалпы осы профилактикалық шараларға мысал үшін немқұрайлы қарағандықтан деп ойлаймын. А жалпы жаңағы өзіңіз айтып кеттіңіз, хабарымыз бар сізде, 200-ден аса науқастарды емдейміз дедіңіздер де, жататын орындар бар сіздерде. 205 төсек орынды қабылдаймыз. А жалпы науқастар кезекті көп күте ме? Және порталда квотаның бөлінуі жағдайға байланысты көтермейтін науқастар болса? Егер жағдай көтермейтін науқастар болса, олар квотаны тоспай жедел жәрдеммен келіп жатады. Бізде кардиологиялық орталықта қабылдау бөлімі бар. Қабылдау бөлімі 24/7 жұмыс жасайды. Ол кісілерге күндіздің жұмыс жасайды. Яғни былайша айтқанда экстренный жағдай. Иә, экстренный жағдай. Ал егер жоспарлы түрде жатқызатын науқастар болатын болса, олар порталға қойылғаннан кейін 3 күн шамасында, мысалы үшін 3 күнге дейін олар жатып көмегін алып жатады. Яғни Павлодар қаласы мен Павлодар облысының осы бүкіл азаматшалары сіздердің мысалы порталдар, ол порталға тіркелу үшін не істеу керек? Ол порталға тіркелу үшін бірінші өзінің учаскелік дәрігерінен жолдама алады кардиологқа. Кардиолог дәрігер диагноз қойғаннан кейін осы диагнозбен біз тізім береміз, қандай міндетті тексерулерді өту керек екен. Осы тексерулерді өткеннен кейін учаскелік дәрігер ол кісіні порталға қояды. Порталға қойғаннан кейін бізден қабылдайды. Бір 2-3 күннің арасында осы, егер мысалы үшін порталға түскен болатын болса, біз оны барлық мысалы үшін шектеулер бар ма екен, немесе қауіп қатер факторлар бар ма екен тексереміз де бізге жатқызамыз. Болды, отделениеге түседі біздің бөлімшеге и өзінің көмегін алады. Жалпы мысалы жаңа өзіңіз айтып кеткен науқастар ота жасалғаннан кейін, мысалға денсаулықтарын біршама түзегеннен кейін қаншалықты сіздерге келіп, мысалға мен ары қарай не істеуім керек, немесе мен осы денсаулығымды ары қарай нығайту үшін және осы ауруға қайтадан шалдықпау үшін деген шараларға мысалы бар ма сонда азаматтарымыздың азаматшылығы? Бізде бөлімшеде психологиялық көмек көрсететін адамдар бар. Олармен барлық отадан кейін науқастармен психологиялық жұмыс жүргізіледі. Және де мысал үшін шығару, выписка берген кезде біз әрқайсысымен өзіміз сұхбат жүргіземіз. Оның қандай физикалық белсенділік болу керек, тамағына дейін қандай тамақ ішу керек, қандай дәріні қай уақытта ішу керек, 16 бөліміне қай уақытта келу керек, оның бүкілін немнемен қалай айтсам болады, қай уақытта қандай жерге бару керек екенін тізбектеп жазып береміз де, одан кейін 16 өтеді. 16 өткен кезде бізде кардиологиялық орталықта 16 орталығында ол кісімен тағы да мысал үшін жұмыс жасайды кардиологтар. Ондай сұрақтар көп туындамайды. Біз шыққан кезде науқасқа бәрін түсінікті қылып бәрін жеткізуге тырысамыз. Жалпы мына жүрек клапанының ауруын қаншалықты жиі кездеседі? Сіз әңгімеңіздің барысында айта кеттіңіз ғой. Негізгі ол барлық жүрек науқастарының ішінде жүрек ақаулары қазір жедел ишемиялық ауруларға қарағанда клапандық патология сирегірек кездесу деуге болады. Но тағы да айта кететін, осы именно клапандық патологияның ішінде жиі кездесетін митралдық қақпақшаның жетіспеушілігі, ол где-то барлықтың ішінде 70%, 50-70%ға дейін, және де аорта қақпақшасының жетіспеушілігі. Жалпы біз бағанадан бері хабарымыздың барысында аурулар жайында айтып отырмыз. Егер денсаулықтың адамы, денсаулық ең басты байлық. Егер осы денсаулықтың осы жүректі қан ауруларға шалдықпау үшін олар не істеу керек, қайда бару керек, нені білу керек, нені сақтау керек? Ең бірінші ас адамның арқауы дейді, емдем, диета сақтау керек. Ол тұзды тағамдардан бас тарту, ащы тағамдардан бас тарту және қуырылған тағамдардан бас тарту деген сияқты. Одан кейін қозғалыс жиі серуендеу керек, жүрек бұлшықетін нығайту керек, спортпен айналысу керек, және де зиянды әдеттерден бас тарту. Ол ең үлкен зиянды әдеттердің бірі ол шылым шегу. Шылым шегетін науқастар бізде осы жүрек ишемиялық ауруынан шалдыққан науқастардың басты дені сол шылым шегетін адамдар болып табылады қазіргі кезде.
Ден саулыгым жан саулы демекше, расында да енді өз ден саулығымызға өзіміз қарамасақ, ешкім қарамайтын да, ден саулығымыз мықты болу үшін, ден саулығымыз жақсы болу үшін өз ден саулығымызға өзіміз қарау керек. Ал сізге бүгін студиямызға келіп осы түсінді сұрақтар жауап бергеніңізге, кеңес бергеніңізге көптен-көп рахмет. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға жеңіс тілейміз, табыс тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.